Тығырыққа тірелген жағдай Ақмола облысының жылу беру орталықтарындағы жағдайды көрген президент Қасым Жомарт Тоқаев мәселені шешу жолын таба алмай жатқандардың әрекетін осылай деп бағалады. Бұл жайында ол Ақмола облысына жұмыс сапары барысында айтты. Ақорданың хабарлауынша мемлекет басшысы өңірдегі агроөнеркәсіп кешенінің бірқатар кәсіпорнына барып энергетикалық және әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысты. Ақорда президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Ақмола өңіріне жұмыс сапарынан бейне түсірілім таратты. Мемлекет басшысына облыс әкімі Ермек Мыржықпаев өңірде жасалып жатқан шаруаларын көрсетіп, жетістіктерін айтып бәйек қағып жүр. Жаңадан бой көтерген ауруханалар, ауыл шаруашылық кешендерін, жылыжай жұмыстарын, абаттандырылған аулаларды көрсетіп, әкімдік міндетін тамаша атқарып жатқанын айтып жатты. Мәселе Степногорск қаласының жылу электр орталығының жұмысымен танысуға келгенде президенттің алдында мақтану мүмкін болмады. Степногорск жылу электр орталығының техникалық жай және Ақмола облысындағы жылыту маусымының барысы жөнінде мәлімет Тоқаевтың көңілінен шықпады. Әкімнің айтуынша, Степногорскте бір жылу электр орталығы бар. Оның 663 қазандығы жұмыс істейді. Қазандық жабдықтардың 50% тозған. Мұны естіген мемлекет басшысы вице-премьер Роман Склярға әкімдікпен бірге Степногорск қаласын жылумен қамтамасыз ету мәселесін шешу жолдарын пысықтауды жіті тапсырды. Тоқаев бұл жағдайда елдерінің де әкімдіктің де оператордың да тығырыққа тірелгені байқалады деді. Рвануться, что вам надо сесть с мужицами, с акиматом вместе, разработать алгоритм действий и решение этих вопросов. Потому что какая-то безысходность, я смотрю, у владельцев, у акимата, у операторов, у всех. Туши свет называется. Айта кету керек, Степногорскідегі жылу электр орталығы 1966 жылы салынған, қазір қазандықтардың жартысы тозған. Елімізде бірнеше жылу электр орталығында орналған апатты жағдайдан соң бұл мәселе күрделеніп тұр. Қазақстанның 5 қаласындағы жылу электр орталықтарының 80% тозған, оның ішінде осы Степногорск қаласы да бар. Өткен жылу беру мерзімінде 36 жағдай тіркелді. Оның бәрі жекенің қолындағы жылу электр орталықтарында орын алды. Энергетика министрлігінің мәліметінше, Қазақстандағы жылу электр орталықтарының басым бөлігі, яғни 22-сі жекенің қолында. Осылайша мемлекет жылу беру мезгілінде халықтың қауіпсіздігіне қауіп төндіріп отырған жылу электр орталықтарын құтқаруға мүдделі болып отыр. Ал меншік иесі болса, инвестиция құюға қауқарсыз. Қазақстандағы жылу беретін орталықтардың көбісі 60 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Энергетика министрлігінің дерегіне сүйенсек, қазір тозығы жетіп қауіп төндіріп тұрған жылу электр орталықтарында жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін 182 миллиард теңге қажет. Ал электр станцияларының тарифтен түскен кірісі жөндеу жұмыстарына қажетті шығынды жаппайды. Сол себепті мемлекет меншігіндегі және квазимемлекеттік секторға қарасты 12 жылу электр орталығында жөндеу жұмыстарын жүргізуге қазынадан қаржы бөлу ұсынылды. Ал қалған жекенің қолындағы орталықтарға меншік иелері өз қалтасынан шығаруы тиіс. Ақмола өңіріндегі тағы бір проблема Бестөбе кен орны. Бұл жерде шахта жабылып, мыңдаған кенші жұмыссыз қалып отыр. Президентпен кездесуде жергілікті тұрғындар осы мәселені көтерді. Енді біз бір қиын жағдай, Бестөбе 6-4 шахталары 2021 жылдан бастап тоқтап тұр. 1300 шахтер жұмыссыз отыр. Олардың отбасы, бала-шағасы бар. Қазіргі уақытта шахтаны су басып жатыр. Соған шұғыл түрде сізден көмек сұраймыз. Бұл мәселені шешу керек. Сондықтан үкіметке тиісті тапсырманы бердім. Таяу арада шешіп аламыз деп мен қазір айта алмаймын, бірақ дегенмен бұл мәселе бақылауымда болады. Тоқаев бұл мәселе өз бақылауында болатынын айтып, үкіметке және жергілікті органдарға аталған проблеманы шешу үшін тиісті тапсырма берді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.